біздің Қазақстан өңірінде теңгесі жоқ өлкелер мен зәулім тарихи кесенелер көптеп кездеседі. Олардың басым көпшілігі оңтүстік Қазақстан облысында. Армысыздар, құрметті көрермен, бүгінгі біздің саяхатымыз Үкаш ата кесенесі мен Жылаған ата үңгірінде жалғаспақ. Олай болса, біз қазір Абай ауылынан 40 шақырым жердегі Жылаған ата үңгіріне аттанамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жылаған ата үңгіріне жету үшін алдымен Түркістан қаласына келесіз. Одан әрі Қаратау жотасы арқылы Жылаған ата шатқалы мен Абай елді мекеніне соғасыз. Осылайша Жылаған ата өзеніне жетесіз. Міне, сол өзеннің бойымен солтүстікке қарай жүре берсеңіз, сол үңгірге тап боласыз. Бұл өзен 50 шақырымға созылады. Бұны жергілікті тұрғындар Жылаған ата деп атайды. Алдымызда жол ұзақ. Біз қазір Жылаған ата үңгіріне аттанамыз. Ондай болса, бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Жылаған ата үңгіріне бару үшін жол талғамайтын арнайы көлікпен шыққан жөн. Себебі ойлы қырлы жолдар қиындық туғызуы әбден мүмкін. Не болмаса, өзіңізге ыңғайлы спорттық киіміңізді киіп алып, жаяу аралап шықсаңыз да болады. Үңгірге барар жолда тау басында құдық орналасқан. Құдықтың айналасындағы тастарда адамның іздері және терең шатқалдар бар. Жылаған ата үңгірі туралы аңыз әңгімелер өте көп. Ертеректе қарт Қаратаудың баурайын мекен еткен бір кісі жалғыз перзентке зар болыпты. Ертелігеш Аллаға дұға қылып, жалынып, жалбарынып бала сұрайды. Сонда әлгі кісі бір нәрсе бере көр, бір нәрсе берсең болды дей береді екен. Күндердің күнінде Алла оның тілегін қабыл етіп, жұбайының құрсағына бала бітеді. Бірнеше жылдан кейін бала сүйу бақытына ие болған олар сәбидің дүниеге келуін тағатсыздана күтеді. Әрбір күнді түзбектеумен болады. Осылай сарғая күткен уақыт та жетті. Сөйткенде толғағы қысқан жұбайы дөп дөңгелек мес босанады. Аң-таң болған олар тез арада молда шақырды. Сонда молда: бұл тегіннен тегін емес, Алланың сынағы болса керек. Жұбайын месті етегіне салып, 41 күнге дейін шыдамдылық танытып, түсірмей жүруі абзал деп өз жөнімен кете береді. 40 күн толғанда тағаты таусылған ана жолдасына қарап, қашанғы месті көтеріп жүрем деп етегін жазып жібереді. Сайдан сырғи түскен доптай әлгі мес домалап жерге құлап ортасынан қақ айырылады. Ішінен қолында аса таяғы бар кішкентай бала ытқып шығып, атанам 40-ына шыдап 41-не шыдамады ма деп тауға қарай қаша жөнеледі. Таудың етегіне жақындай түскенде артына бұрылып қараса, ебіл-дебілі шыққан атанасын көреді. Шөл қысқан болар деп аяушылық танытып, шар тәріздес дөңгелек тау тасын аса таяғымен түртіп қалады. Тастың дәл ортасы шытынап, үгіліп түседі. Сөйтіп бір қауға шелек өтіндей құдық пайда болады. Ішінен мөлдіреп су шығады. Содан бала жалаң аяқ құдықты айналшықтап, аса таяғымен айналасын түртіп, бір шама жер қашықтықта қалған атанасын күтіп тұрады. Ақлеп, ұқлеп жетуге тағып қалғанда қайтадан тұра қашады. Бұл жолы бала таудың биік шыңына қарай өрмелеп, бейтаныс бір үңгірге бір жолата еніп кетеді. Жалғыз перзентінен қол үзген атанасы егіле жылап қала береді. Біз қазір теңіз деңгейінен жоғары 1300 метр биіктікте тұрмыз. Оң жағымызда оңтүстік Қазақстан облысындағы Қаратау таулары. Жылаған ата үңгірін көру үшін мына жатқан жолмен 3 шақырым жаяу жол жүруіңізге тура келеді. Уақытымыз шектеулі болғандықтан біздің саяхатымыз Үкаш ата кесенесінде жалғасады. Егер сіз бұл жерге күз немесе қыс айларында келетін болсаңыз, өзіңізбен бірге міндетті түрде жылы киімдеріңізді алғаныңыз жөн. Үңгір таудың биік беткейінде орналасқандықтан ауа райы өте суық болады. Сондай ақ фотоаппаратыңызды алуды ұмытпаңыз. Себебі мұнда таспалайтын жерлер өте көп. Құрметті көрермендер, біздің саяхатымыздың келесі нүктесі жергілікті халық әулиелі мекен санайтын Үкаш ата зиратында жалғаспақ.
Tura 21 şakırımdan giyin biz Ukaşa'da kesinesinde olamız. Biz ben birge olamızlar. Ukaşa ata mazarı Karatau'dun Ögüstau şatkalı mağındağı Kıratta, Türkistan kalasından 42 şakırım jerde ornalaskan. Kesinesinin jalpı uzunduğu 16 metr, yeni 5 metr, büyüktüğü 3,5-4 metr. Ғимараттың батыс жағында диаметрі 3,5-4 метр, биіктігі 4-4,5 метр болатын шірмейтін қаңылтырдан күмбез тұрғызылған. Біз де Укашата кесенесіне келіп жеттік. Укашата деген кезде жұрттың есіне бірден тау басындағы құдық еске түседі. Мұнда келген адам ең бірінші Укашатаның кесенесі орналасқан жерде Құран бағыштайды. Ал одан кейін барып тау басындағы құдықтан барып су алады. Негізгі құрылысы тау тастарынан тік төртбұрышты етіп қаланып, сырты ақ және сұр түсті цемент қоспасына қиыршық тас араластырылып сыланған. Кесененің ішіндегі мазардың биіктігі 160-170 сантиметр, ені 150 сантиметр, ұзындығы 12 метрге жуық. Бұл кесене сәулет өнері ескерткіштеріне жатады. Жан жақтан ниет етіп келіп жатқан адамдар дәл осы жерде дұға тілеп Құран бағыштайды. Укаша атаның денесін Ерғоян батырдың өзі бастаған жамағат көміп, оған мазар орнатыпты. Ұзындығы 27 метр молаға көмілген Укаша ата алып адам болмаған. Тек оның достары домалаған бастан аққан қан тиген жерлерге дейін оның әр бөлшегін жауып тұрсын деген ниетпен кесенені үлкен етіп салдырыпты. Укашада қабірі басына тұрғызылған кесене қазіргі таңда тарихи мәдени ескерткіш ретінде мемлекет қарауына алынған. Кесене мен құдықтың арасы шамамен алғанда бір шақырымдай. Ондай болса, Укашата құдығына барып су алып көрейік. Кесененің батыс жағында бір шақырым жерде Укаша ата құдығы бар. Құдықтың тереңдігі 35 метр шамасында екен. Оның суының емдік қасиеті де бар көрінеді. Сол себепті де мұнда келім-кетім елдің қарасы қалың. Бұл жердегі елді таң қалдыратын тағы бір тылсым дүние ол құдықтың ішіндегі мөлдір су. Келген адам құдыққа шелек лақтырады. Егер адам ниеттенбей келсе, құдықтан бір тамшы су бұйырмайды. Ал ниеті таза адамдарға шелек толы су шығады екен. Міне осындай көрікті жерлерді өз көзіңізбен көремін десеңіз, туризм орталықтарына жүгінсеңіз болады. Мысалы, туристік ақпараттық орталығының қызметі адам басына 4500 теңге. Оның ішінде гид қызметі мен және билеттері құны кіреді. Яғни Байдыбек ауданы бойынша толықтай саяхат жасап шығасыз. Соның ішінде Ақмешіт, Домалақ ана, Байдыбек ата, Аппақ ишан, Боралдай тауларының тарихымен таныса аласыз. Оңтүстік Қазақстан облысында туристерге тегін ақпарат беру орталығы орналасқан. Бұл жерден әр турист өзіне керек мағлұматтарды тегін алып, экскурсияларға тапсырыс бере алады. Укаша ата мен Жылаған ата үңгіріне сапарыңыз 5000 теңгені құрайды. Оның ішінде гид қызметі, жол ақысы кіреді. Қосымша 3000-3500 теңге тамағыңызға алып шыққаныңыз абзал. Қаладан бекітілген жерден көлікпен таңертеңгі сағат 8:30-да шығып, кешкі 20:00-де қайтып келе аласыз. Расында да бұл табиғаттың тылсым дүниесі. Өздеріңіз көргендей, біз де бүгін Укашата құдығына барып қайттық. Көп естігеннен бір рет көргеніңіз абзал. Егер сіз оңтүстік Қазақстан облысында болып жатсаңыз, Укашата құдығына баруыңызға кеңес беремін. Сіздермен болған саяхат бағдарламасы және мен Данияр Базарқұлов. Қазақстанның тағы бір көрікті жерінде кездескенше, сау болыңыздар.